Pandemiya кезінде қоғамда қандай көріністер орын алды? Енді сіздер медицина саласы алдарыңызда қойылған жоспар бар, мақсат бар, кетіп бара жаттыңыздар. Бірақ біз мына ақпарат саласында жүрген кезде қатты байқағанымыз, мына жақтан біреу қоғам белсендісі ретінде қол созып, адамдарды құтқаратын дәрі-дәрмек немесе қандай да бір аппарат алып келіп жатса, бірден ақпараттағы кейбір адамдар медицина саласы ештеңе істеп жатқан жоқ деп сызып тастады. Халықтың жағдайы мына ойламаса, мына ойламайды дегендей, құндылықтарды біріне бірі қарсы қойды. Себебі кешегі майдандарды білеміз. Алдыңғы шепте жауынгерлер жүрсе, ауылда апаларымыз шұлық тоқып, немесе қажымұқан аталарымыз өнер көрсетіп, соның жиған ақшасына ұшақ тапсырыс беріп жасап жатты. Иә, біздің көңілі пейілі кең қазақ бұл жерде де, бұл майданда да сол ниетін көрсетті. Медицина саласы алдыңғы қатарда жүріп отырғанмен арттағы өзіңіз көрген қоғам белсенділері қолында барымен бөлісіп, шетелден бір шетіне шығысып, басқа да аппараттарды әкелуге үлес қосты. Сөйтіп сіздердің жүктеріңізді жеңілдетті. Бұл енді медицина саласының адамдарына біз басымызды иіп рахмет айтсақ, бұл кісілерде халықтың ішіндегі қамқорлық кісілерге рахмет айтып жатты. Осы бір пейілдердің ұштасуымен ғана біз белгілі бір бұдан да жаман болуы мүмкін жағдайдан аман шықты. Заманауи трендтен қалмаймын десеңіз, тәлім трендті көріңіз. Тәлім трендте айтылған әңгімелердің толық нұсқасын көргіңіз келсе, тәлім тренд қосымшасын ұялы телефоныңыздағы App Store немесе Play Market'тен көшіріп ала аласыздар.